Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қадыр Мырзәлі, философ ақын. Бүгінгі сабақта Қадыр Мырзәлінің өмірі мен шығармашылығымен танысасыз. Мәтіннен автордың көзқарасын негіздейтін аргументтерді талдай отырып, астарлы ойды анықтайсыз. Олай болса, бүгінгі сабағымызда кездесетін жаңа сөздермен танысайық. Дүлдүл, жүйрік сәйгүлік, тұлпар. Мәшһүр, белгілі, атақты, даңқты. Бөкебай, жүннен тоқылған жұмсақ мойын орағыш. Мұң, қайғы, қасірет. Төр, сыйлы қонақтар, жасы үлкен адамдар отыратын ең құрметті орын. Оқушылар, жаңа сөздерді бірнеше рет қайталап, есте сақтап алыңыздар. Олай болса, тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма. Жаңа сөздермен сөйлем құраңыз. Жаңа сөздер: дүлдүл, мәшһүр, бөкебай, мұң, төр. Оқушылар, тапсырманы орындауға сіздерге сәттілік тілеймін. Жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздің нұсқамен өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Қадыр Мырзәлі, жыр дүлдүлі. Әлемге мәшһүр жазушының шығармасымен таныстым. Суық күндері Бөкебайдың пайдасы өте көп. Ақының шығармасы мұңға толы екен. Алыстан келген қонақтар төрге шықты. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Ендеше, келесі ой түрткіге назар аударыңыздар. Қадыр Мырзәлі туралы не білесіз? Философ ақын дегенді қалай түсінесіз? Экология тақырыбына жазылған қандай көркем шығармаларды білесіз? Оқушылар, бұл сұрақтарға сабақ барысында толық жауап алатын боласыздар. Олай болса, ақынның өмірі және шығармашылығы туралы ақпараттарға назар аударыңыздар. Қадыр Мырзәлі 1935 жылы 5 қаңтарда Орал облысының Жымпиты кентінде туған. Қазақстанның халық жазушысы, ақын. Қазақстан Республикасының әнұранының сөзін жазған авторлардың бірі. 1958 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетін бітірген. Еңбек жолын «Балалар» журналы «Балдырғаннан» бастап, «Жұлдыз», «Жазушы» журналдарында қызмет атқарды. Қазақстан жазушылар одағында поэзия секциясының кеңесшісі болды. Ақын Қадыр Мырзәлі 2011 жылы қайтыс болды. Шығармашылығы: Қадыр Мырзәлінің тұңғыш туындысы 1954 жылы «Пионер» журналында жарияланған. Содан бергі уақыт ішінде «Көктем», «Данышпан», «Ой орманы», «Дала дидары», «Бұл-бұлбағы», «Ағы отау», «Күміс қоңырау», «Домбыра», «Көкпар», «Қызыл кітап», тағы басқа ұзын саны 40-тан аса кітабы, таңдамалы шығармаларының 5 томдығы, 2001 жылы 15 томдығы жарық көрген. 200-ге жуық ән мәтінін жазған. Ақының бірнеше пьесасы сахналанды. Қадыр Мырзәлі жас өспірімдерге арналған өлең, жаңылтпаш, жұмбақ, мысалдардан тұратын ондаған жинақ шығарып, балалар әдебиетін дамытуға да үлкен үлес қосқан. Өлеңдері әлемнің көп деген тілдеріне аударылған. Оқушылар, ақын туралы біраз ақпарат алсақ, тапсырма орындайық. Қадыр Мырзәлі туралы айтылған пікірлерді талдай отырып, негізгі ойды анықтаңыз. Оқушылар, берілген пікірлерге мұқият болыңыздар. Қадырды білмейтін адам жоқ. Қадырды әлі әріп танымаған бүлдіршін бөбектен бастап, әріпті көзілдіріксіз көре алмайтын қарияға дейінгінің бәрі біледі. Өзін білмесе де, сөзін біледі. Әбіш Кекілбаев.
Ақындардың бәрі ой толғайды, бірақ ойшыл ақындардың бәрі бірдей философ бола бермейді. Сенің ойламаған ойың, оқымаған кітабың жоқ. Ендігі философ ақындардың бірегейі едің, Әзілхан Нұршайықов. Біздің арамызда ең көп оқитын, көп білетін ақын осы Қадыр. Біздің арамызда көп ізденетін, сол іздегенін көбірек табатында Қадыр. Тұманбай Молдағалиев. Қадыр – найзағайлы ақын. Дәуірдің, уақыттың өзі жаратқан өміршең ақын. Оның поэзиясы өзіміз сүйіп отырған дәуір мінездес. Мұқағали Мақатаев. Оқушылар берілген пікірлерді талдай отырып, астарлы ойды анықтаңыз. Олай болса, тапсырманы орындау үшін сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздің нұсқамен өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Қадыр Мырзалы қазақ сөз өнеріне зор үлес қосқан ірі суреткер. Көркем сөздің шебері. Еліміздегі аты мәшһүр жыр дүлділдерінің бірі екенін дәлелдеп көрсетеді. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы өте жақсы орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, келесі мәтінге назар аударыңыздар. Қадыр шығармаларындағы қасиет ол өмірдегі ешбір құбылысты туған жерден, елден, табиғаттан тыс қарастырмайды. Қадыр ақын қамтыған тақырыптардың әр алуан екендігін бірден байқаймыз. Поэзияда ойда, сезімде, қуанышта, мұңда қатар жүруі шарт. Оның өлеңдерінен әр түрлі көңіл күйлерді, қилы мінездерді байқау қиын емес. Ақынның том-том жыр жинақтарын оқып отырғанда туған жер, табиғат, адам болмысы, ата-ана тағдыры, достық, жолдастық, махаббат, арман үміт, бейнет-зейнет бәрі-бәрі маржандай тізіліп тұр. Қадыр қазақтың барлық ұлы адамдары туралы өлең жазды. Шоқан, Ыбырай, Исатай, Махамбет, Біржан Сал, Қажы Мұқан туралы жеке жырлары бар. Ол Әл-Фараби жөнінде де тереңнен толғап жазған. Абайға қайта-қайта оралуының да ар жағында ұлы жандардың рухани байлығының жақындығын байқау қиын емес. Оқушылар мәтінмен таныс болсақ, тапсырма орындайық. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Қадыр Мырзалы шығармаларының тақырыбы қандай? Ақының шығармашылық әлемінің ерекшеліктері неде? Абай ақынға қайта-қайта оралуының себебі. Оқушылар берілген сұрақтарға жауап жазып көрейік. Оқушылар, тапсырманы орындай алдық па? Ендеше, біздің нұсқамен өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Қадыр ақын әр алуан тақырыптарды қамтыған. Ақының жыр жинақтарында туған жер, табиғат, адам болмысы, ата-ана тағдыры, достық, жолдастық, махаббат, арман үміт, бейнет-зейнет бәрі қамтылған. Өлеңдерінен әр түрлі көңіл күйлерді, қилы мінездерді байқауға болады. Ұлы жандардың рухани байлықтарының ұқсастығы. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Қадыр Мырзалының экологиялық тақырыпқа жазылған «Қызыл кітап» өлеңінен үзінді тыңдап, кестені толтырыңыз. Автор көзқарасын, аргументтер, астарлы ойды анықтайсыздар.
Мылтық көрсем төрлерден әліп қойған. Менің мазам кетеді күдік тойдан. Жұртпен бірге мәз болып ду-ду етіп, қайталмаймын, одан соң күліп тойдан. Қызыл түлкі даланың көрігеді. Жаға болып ол енді, керледі. Бөкебаймен біркеулі анау қалпақ, қалпақ емес, қақпан боп көрінеді. Тымырсығай, қалада желеспейді, желесетін бұл жайлау еместейді. Анау киімілгішке көзім түссе, бұғылардың мүйізі елестейді. Ауылда өспе, мейлі сен қалада өспе. Анаң сенің бәрібір дала емес пе? Терезеге ұстаған анау шілтір, құсқа құрған торларды салады еске. Ұяламын қарауға, қырғауылға. Аңшы деген ат бердік бір қауымға. Кейбір көлдің орнында шалшық қалды, кейбір талдар айналды сырғауылға. Оқушылар, тапсырманы орындай алдық па? Берілген өлеңнің үзіндісінен автор көзқарасын, аргументтер, астарлы ойды анықтадық па? Олай болса, біздің нұсқамен өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Автор көзқарасы, адам мен жануар табиғаттың бөлінбес бөлшегі екенін, жойылып бара жатқан аң құстарды, тартылып жатқан өзен көлдерді терең философиялық тұрғыдан жырлап, адамзатты ойландырады. Аргументтер: даланың көркі болған қызыл түлкі, бұғылардың жойылуы, құстарға құрған торлар, ағаштардың азайып, көлдердің тартылуы. Астарлы ойы: адам қолынан опат болып, саны азайып бара жатқан табиғатты, жан-жануарларды қорғау әр ұрпақтың парызы. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта Қадыр Мырзалиннің өмірі және шығармашылығымен таныстыңыз, мәтіннен автордың көзқарасын негіздейтін аргументтерді талдай отырып, астарлы ойды анықтадыңыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.